Сіздермен Дархан. Бүгін біз деген Майнкрафт түсіретін боламыз. Думан екеуміз. Сендер маған алдымен лайк, подписаться жасаңыздар. 20-ға жеткізіп тастайық. Сіздерге сенемін деген ана GTA да түсір, лайк, подписаться жасаңыздар. Мен де GTA түсіремін. Ал біз видеоны бастаймыз. Достар, күтіңіздер. Күтіңіздер дегенде Думан келмей тұр. Думан қасыма шақырып алайын. Аяғында бала шошын. Сөйлеп жатыр. Мә. Дархан шақырмай қой, жетелер көріп қой. Телепорт бүйтеміз, бүйтеміз. Ал, Думан шақырмашы. қасыма келсін. Қалайсың? Ей, артыңа қара. Достарға сәлемдесіп жібер. Ей, Достар, кетші. қалайсыздар? Кеттік, давай. Үйімізге. Мына, мынау, мына Думанның үйі, менің үйім қай жерде еді? Жақын. А, міне, достар, мынау менің үйім. Қазір көрсетіп жіберейін. Короче, менің үйім осындай. Достар, салон күшті де, салоны. Міне, осы менің үйім. Әдемі, айтып жіберіңіздер. Мына кешіріңіздер, осындай микрофон дауыс осындай өзі. Достар, енді бүгін мен 5 минутқа түсіремін. Біз деген ондай көп видео түсірмейді. Бірінші бөлім болған соң. Е, мына досымның үйінде не жүр? Е, Думан! Үйінде зомби жүр ғой. Е, Не кірін алып бе? Жолдың бәрі яма яма дейсің ғой, достар. Маған қараңыз, достар, мынау деген Думанның үйі. Қалайсың? Қырған төсектер ғой. Сенде скин мынандай да? Сен неге мынандай болыпсың? Е, жарайды. Ал, достар, мен осы. Яблоко. Короче, мен деген Давай, досым. Мә, Басқа бөлімдерде. Е, мынаның несіне бүйтіп қой. Еба. Сен аяғынан шықты ма? Қалай? А, міне, достар. Ах, менде тиіп отыр. Суға жүгірші. Давай, давай, жүгір, жүгір. Досым қайда? О, қойлар, қалайсыңдар? Досым қайда? Айтып жіберіңдерші. Думан қайда? Айтып жіберіңдерші. А, міне, қойлар сөйлемейді екен ғой. Осы жылқыны ұрлап кетейін ба? Отырайықшы. Ей. Мынандай бар, достар, біздің неде. Суда жейтін Мынау аузына не? ішемін. Мына сандық бар ма, қарашы. Ана досым. Мына не бар Е, ба, вообще? үсті су суып қалды. Киім ауыстыру керек. Досым. Қайда? А, не болды? Не болды, досым? Бай. Е, ана нелер қайда? Дархан. Достар, ештеңе емес, басқа біреу айту. Кім ол? Я ба, достар, мынау сандық болу керек қой. Е, досым, сандық қайда? Думан. Досым деп тұр. Не. Секірейін ба, достар? Секірші. А, достар! Ой, аяғым. Достар. Достар, бүгін осындай, короче, ондай не түсірмейміз. Бір күні бізде жұмыс болады. Давай, неғып, досым, мә, досым мен Дархан, неғып қала болдырып тастаймыз да, қала. Достар, мен екінші бөлімде ма, короче, не, Думан екеуміз больница салатын боламыз. Давай ма, достар? Саламыз. Больница саламыз. Сосын не, больницадан кейін полиция, полициядан кейін түрме ғой енді. Сосын не саламыз? Дүкен саламыз. Мен келатырмын уже. Дүкен салайық па? Е, дүкен салмай ақ қой. А, дүкен салайық ана жителдерге. Сосын не салайық? Не еді ана? Қалай, достар? Е, ба, Дархан, аңғара. Сосын не, достар? Ә, микрофонмен сөйлемей жатырмын. Короче, сосын не саламыз? Не еді? Не еді ана? Киімде сататын не? Ай, жоқ, киім сататын керегі жоқ. Мен өлдім. Банк салайық па? Е, ба, Дархан, аңғара. Арманы. Мен не өлдім. Шамай. Піштірмік, піштіріп алайын ба еп. Не мынау, ебай? Балам, бізде дым жоқ. Кете бер. Осы голем қайда екен, достар? Осы ана думан қаяққа кетті вообще? Өліп жүрмін ғой. Шақырып алшы мені. А, тоқта, жетел, жетел. Ана біздің думан мыналар? Думан үйі ма? Е, думан үйі ғой мынау. Олардың үйіме кіре берсін. Е, достар. О, Құттай бала, қалайсың? Ана думанды көрген жоқсың ба? Е, мен оны білмеймін ғой. Ол думан деген ана ана шұңқырға құлап кеткен. Налдит. Досым шұңқырға құлап кетті дейді. Иә, құлап кетті, бірақ ол деген қайтып келатыр ауылға деген. Ауылға келатыр. Ауылға келатқанын білесің ба өзің? Иә, иә, білемін мен оны. Келатыр ғой мана. А, Досым! а, онда давай. Пока. Досым! Әне, ей, досым, досым! Досым! Е, кім ол сөйлеп жатқан? Е, досым, ұрмашы. Е, кішкентай баламын, сен сөйлестің ба ана? Иә, сөйлестім. Е, бала, сен мені танисың ба? Жоқ, танымаймын. Е, досым, ұйықтай қала, түн болды дейді. Сен мені танисың ба? Иә, танимын. Міне, досым. А, сен класстасың менің. Өтінді. Сені алыпсың? Ола. Мен ба? Менен бір жынды. Досым. Шық бар. Сен қалай кіріп кетіпсің? Бір шық, шық. Бар, пока. Достар, біз ұйықтаймыз. О, Е, Дархан, аңғара. Екі баламен үйінде ұйықтады ғой. Қарындарың ашты ма? Торт берем. Тамақ берем. Е, бакан. Мә, таң атты. Еба, түнгі да. Түнгі еба, дала күшті болып тұр, шығайық далаға. Дос, мен Дейсің ба? барып көрейінші, не істеп Ой, жатыр кеш, екен. Жейсің ба мә? Да, Жейсің ба мә? досым, досым. Айбас, скелет, кет бар. Жейсің ба? Мынау не? Е, досым үйінде қан ағып тұр. Ей, кетші бар. Досымға кірей. Так, кет, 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 кет. Давай, кір, кір, кір. Кішкентай бала. Өлесің қазір. Адам, зомбилар. Е, досым, досым. Мал, қылмаш. Алтын 13 мен хпмас. Пиздец, шырсын, тамақ ішіп. Сен бар. Е, е, кетші, хпмас қалды. Не? Құршын өлтірдім. Айбай. Не таста! Ай, саған айтайын, айтайын. А, достар, сен ана Дархан ал. Алма, алма жоқ менде. Таста. Сандукта да менде дым жоқ. Қара сандуғыңды. Ал, достар, сен оғым Дархан ал, сау болыңдар. Не?